Шәкімнай, балам, ана ағаң айтқанын істе. Мен қазір бір сағаттан кейін келемін. Мама, тез кеш, сосын маған чипсы мен Кириешки алып кел. Мама, мама. Ей, мама, мама деп мамалай бермеші, ей. Ол сенің мамаң емес, ол менің мамам, білесің ба? Мен мамам қайда сонда? Сенің мамаң шетелге көшіп кеткен. Олар деген цыган, сен цыганның баласысың. Ей, өзің логически ойланып қарашы, біз барлығымыз аппақпыз и бойымыз ұзын. Сенің болса бойың кішкене и чоп черныйсың. Сен цыганның баласысың. Еще сенің есімің Шәкәрім емес, сенің есімің Джордж. Цыган. Ей, өтірік айтпа, цыгандарда Джордж деген ат болмайды. Мен цыган емеспін, қазақпын ба. Мен мамам ана. Мен лично өзім мусоркадан тауып алғанмын ғой сені. Мусор төгуге бара жатқанда мусордан тауып алдым ғой мен сені. Цыган, цыгансың сен. Ойнап айт, ойнап айт, ойнап. Жан, жан, жан. Сен цыганның баласы емессің. Баласымын сонда. Жаман, ана көрші орыс кемпір бар ғой, соның баласысың. Цыганка мне гадала, клялась и обещала, что это